жаңа жылға жақсы ниетпен, жақсы қадаммен, жақсы оймен қадам басу және аттау жаңа жылды қарсы алу әрбір адамның өзінің ішіндегі ойы, арманы және ырымға айналып кетті десек болады. Осы орайда Қазақстан Ақтау телеарнасы мен Атауа супермаркеттер желісі жаңа жыл қарсаңында керемет акция өткізген болатын. Бұл науқан «Сайқымазақ мұрны» деп аталды. Осы акцияны бүгін тақырып өтеміз. Ендеше қадірменді көрермендер, баршаңызға ассалаумағалейкум. Бүгін күн жұма, қаңтар айының 9-шы жұлдызы. Эфирде орта толсын. Қайырлы күн, қымбатты телекөрермендер. Бүгінгі тақырып аясында сіздермен бірге тақырыпты ашуға көмектесетін менің әріптесім Бауыржан Қосниязұлы және Гүлзада Өсерханқызы. Сөзімізге тұздық болсын, қайырымдылық акциясы жайында дайындалған келесі бейнежүзікке назар аударайық. Акция басталғалы Сайқымазақ мұрындарынан 580 мың теңгеге жуық қаражат жинақталды. Шараны ұйымдастырушылар жиналған қаржының бір бөлігіне 8 жасар өркенге планшет алып, жаңа жыл қарсаңында бүлдіршін жүзіне қуаныш нұрын сыйлады. Мен қайырымдық акциясы болып атқанын естіп, немеремнің өтініші бойынша хабарластым да, 2 жасынан бастап өзі аяғы ауырып, былтыр декабрьде құлаған ғой, қалаға апарып, докторға апарып көрсетіп, бірінгі күн сүрбет, енді толқы операция деді. Мына сүйек ішке қарай қисайып кеткен ғой, екі жағы, екі жамбасы өскен, мына сүйек өскеннен кейін қайтадан ол жіңішке болып өсіп сынып кетті. Соны былтыр январьда бірінші оң аяғын жасаттық, е майда барып екінші аяғын жасаттық. Енді екі аяғыда темір қиналға, баланы қинал кезінде өзімізде қосылып қиналдық. Ұйымдастырушылардың назарына іліккен өркен де өз тілегінің орындалғанына риза болып жаңа жылдық тақпағын оқыды. Қоян жанға бір сәлем, аю панға бір сәлем, достарым жыл келді, сыйлығыңды ол берді, жұмбақ шешкіш түлкінің өнерін жұрт көрді, мен білемін ән саламын, аю қоян келіндер келіндер. Эфирде орта толсын хабары, біз өз жұмысымызды жалғастырамыз. Жаңа жыл қарсаңында мүмкіндігі шектеулі балғындарымыздың жүзіне күлкі ойнатып, осындай бір жақсы сыйлық әкелген бұл науқан туралы бүгін біз кеңірек толғайтын боламыз. Қадірмен телекөрермендер, осы орайда акцияға байланысты өздеріңіздің айтар пікірлеріңіз болса, біз естуге дайынбыз. Студиямыздың телефоны әрдайым қосулы 30-34-50, шалғай аймақтардан және де басқа да облыстардан хабарласамыз деген көрермендеріміз үшін қаламыздың коды 7292. Қонақтарымызбен таныстырайық, қызым. Иә, олай болса біз бүгінгі қонақтарымызбен таныстыра кетсек, алғашқы қонағымыз Қарлығаш Қазиханова, Атаба супермаркеттер желісінің қаржы директоры. Және де біздің кішкентай кейіпкеріміз науқанның кейіпкері өзінің туған күні қарсаңында планшет сыйлығын ұтып алған, сыйлық қалған Дамир аталық. Қош келдің. Сонымен қатар Дамирдің әжесі де келіп отыр студиямызға, Жұмағыз Әбдеш, студиямызға қош келіпсіз. Қош келдіңіздер. Енді акцияның мақсаты әмбеге аян, жұрттың бәрі біледі. Сонда бір тоқталу өтейік. Осы науқанды өткізу туралы ойды ортаға тастаған кім ең алғаш? Осы турасында тоқталсаңыз, Қарлығаш ханым. Сайқымазақ мұрны атты науқан қайырымдылық іс-шарасы болып табылады. Жалпы науқанның мақсат мүддесі мүмкіндігі шектеулі көмекке мұқтаж балаларға көмек көрсету, қолдау көрсету болып табылады. Жалпы бұл жобаны, бұл ойды шығарып жаңағы жобаны іске асырған Атаба Ақтау супермаркеттер желісінің директоры Телубаев Шамрат Айбарұлы мен осы Қазақстан Ақтау телеарнасының директоры Жан Ахмет Жәнібекұлы. Бәрекелді. Осы акцияның енді басты атрибуты ретінде басқа нәрсе емес, өзге нәрсе емес. Кіп кішкентай Сайқымазақ мұрынын таңдап алудың... 500 теңге тұратын Сайқымазақ мұрыны. Соны не себепті Сайқымазақ мұрыны... Таңдап алдыңыздар. Сайқымазақ мұрыны жалпы жаңа жыл қарсаңында көңілді көтерер балдардың жаңа Сайқымазақтың өзінің мұрыны. Және де осы жаңағы Аяз атаға сенет балалар, Аяз атамыздың мұрынында қызыл, осы балаларға Аяз атадан көмек деп айтсақ та болады. Иә, жалпы Бауыржан, біздің арнамызға хабарласқан көп көрермендеріміз, яғни бүлдіршіндеріміздің ішінде көбі дерлік Аяз атаға сенетіндерін айтып, Аяз атадан қандай сыйлық күтетіндерін айтып бізге хат жолдап та жатты. Ойлап қарасаң, Гүлзада,
сен де кезінде, мен де кезінде аяқтаға сенді. Сондықтан да бұл бір ғажайыптардың тоғысып, армандарының орындалған жаңа жылы болды деп ойлаймын. Осы орайда біздің студиямызға кішкентай Дамир келіп отыр. Ал Дамир, жаңа жыл қарсаңында өзіңнің кішкентай ғана арманыңның орындалатынына сендің бе? Аха. Бұл акцияға қатысу туралы ой қайдан келді? Кімге айттың, қашан көрдің? Осы жайында айтып берші бізге. Алымда телевизор дәлі сөйлетқанда менде әжеме айттым. Яғни әжесі кеңірек айтып беру керек сияқты бұл жерде. Ал Жұмақ апа, бұл науқанға қалай келдіңіздер, қалай қатыстыңыздар? Сол жайында айтып берсеңіз өзіңіз. Құрметті қонақтар, кешіріңіз оң болсын. Телеарнаны үзбей қараймыз, осы 12 жарымда басталатын телеарнаны үйде болғаннан кейін. Кешкі жаңалықтарды жібермейміз. Күндегі бір жаңалықтарда рекламаның арасында осы Атабас супермаркетінің менен осы Қазақстан Ақтау телеарнасының ұйымыменен ұйымдастырылған Сайхымазақ деген мұрынды соны сөйлеу қылып, соны бір себеп қылып, осындай шектеулі балаларға сый жасасақ бекен деген ниеттерін телевизордан көріп, және де бұндайды ұйымдастырған адамдарға да мен ырзашылығымды білдіре тұрып, балам күнде айтады, бірақ мен түсінбейтін едім, қарап рекламаны көргеннен кейін ызбандап көрейін. Енді 10 жылдан бері осы немерем, құдайға шүкір деймін, басы жағы бәрі сау, жек қолынан аяғынан не қойды, аяғы жақсы, қолы енді бір осы жазылып кетсе екен, бір арманы орындалса екен деп телефон соққан баламның сұрауы бойынша. Енді балам не аласын дегенінде тренажер алғысы келеді, планшетке алғысы келеді деген бала ғой. Бірақ енді құдайға шүкір дейім, сонда да бір ызбандап көрейін деп ызбандадым. Мінекей рахмет Атаба телеарнасына, супермаркетіне, Қазақстан Ақтау телеарнасына сөзімді жерге тастамай, баламның 5 январ 11-ге толған күнінде бір қуанышты отқан күні, сол күні әкеліп планшетті сыйлағандарына, және осы баламның бір арманы орындалғандай болып, өзімде бір кішкентай көңілім марқайып қалды. Әлбетте елімізде көп бұндай шектеулі балдар, мен кейін шүкіршілік деймін, құдайға шүкір деймін. Мынау отырған Атаба супермаркетінің қызметкері, көп алғысымды айтқым келеді, және осыған сіздер атсалысып, осындай қызмет жасап жатқандарыңызға мыңда бір рахмет. Алла қолдасын деймін сіздерді. Рахмет апа. Басыңды көтеріп отыр. Басым көтеріп. Енді мынау арман орындалып, азғантайда болса, жаңа жылда сыйлаған бала жаңа жыл бойы күліп жүру керек. Күліп жүреді. Келесі жылға дейін аясыздан тағы бір сыйлық беріп қала. Бәрекелді. Осы орайда бізге хабарласқан айгүл есімді көрерменіміз бар. Тыңдап көрейік, қайырлы күн. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Армысыз айгүл. Саламатсыз ба, бауыржан. Саламатсыз ба, Гүлжада. Келіп отқан қонақтар. Осы қасиетті айда қайырымдылық дейтін хабарыңыз өте орынды. Адам енді өмірге шыр етіп келеді ғой, өмірден адам кейіп кетеді ғой. Енді осындай кішкентай Дәмір сияқты бауырымның тілегі тек оңына жете берсін. Өткенде де Гүлжада сіңліміз көрсетіп жатсыңдар, талай адам осы жасыратын жоқ, ақшаға тіреліп қалған ештеңе жоқ. Заманымыз кең ғой, бірақ өмірдің несіне қарап па адам тарылып жатыр. Осы ата баба супермаркеттерде көп көп рахмет, осындай қайырымдылықты ұйымдастырамын деп осындай кең шараны қолға алып жатқан, және де сізге телестудия осындай қайырымдылық іске қосылғанына ол екінің бірінің қолынан келе бермейді. Ата баба дүкенінің үлкен азаматына мыңда бір алғыс. Біреуі тойып секіреді, біреуі тоңып секіреді дейді ғой. Осындай кішкентай болса да балаларымыз қиналып жылап өмірде біреудің қолы жетеді, біреудің қолы жетпейді.
олар да өмірге келіп осындай олам деген жоқ шығар. Алла жазды, жазғанды көтеріп атыр ғой. Осындай қайымды істер көп бола берсін. Жаңа дәмірдің әжесі айтып атыр ғой. Адам толық сит қайтсын енді. Шіреткен соң дәмірдің де үлкен таудай жігіт болып, қолы Құдайға шүкір күшті болып кеткенде білеміз. Адам бір ауыз сөзден көңіл көтеріледі деді ғой. Көйлектің кірі жуғанда кетеді, көңілдің кірі айтқанда кетеді дейді. Дәмір бауырым, ешқандай қиналма. Ағаларың, апаларың айтып отқандай кең бол. Кең болсаң Алла Тағала тілегіңді берер. Рахмет. Жүрек жарды лебізі көрерменіміздің тіпті толқып кетті. Жағдайда бұндай толқуда көзге жасалмаса да жасалмасқа болмас. Рахмет сізге әйгілі хабарласып тұрыңыз. Енді шынында да Бауыржан, біздің осы қайырымдылық акциясы 5-ші желтоқсанда басталды. Негізінде 31-ші желтоқсанға дейін аяқталу керек еді. Тиіс болатын, бірақ көрермендеріміздің жағы сұрауы бойынша, ең үлкен себебі. Иә, ең үлкен себебі бұл Атаба супермаркеттер желісінде әлі де сайқымазақ мұрындары қалды. Сондықтан қымбатты көрермендер, 500 теңге тұратын сайқымазақ мұрнын сатып алу арқылы сіздерде осындай мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндерді қуантуға сізде өз үлестеріңізді қосасыздар. Сондықтан акция жалғасып жатқандығын тағы да хабардар етеміз. Ал акцияның жалғасу себебі біздің қасиетті айымыз. Мінекей жақында ғана пайғамбарымыздың туған күні мәуліт мерекесі өтті. Осы мереке қарсаңында қасиетке бір бас ұрып, өзіміздің жанымыздың кеңдігін, дархандығымызды көрсету үшін бұл акцияны одан әрі жалғастырамыз. Қаңтар айының аяғына дейін акцияны өрбітеді. Сондықтан да Атаба супермаркеттер желісіне асығыңыз, балалардың арманын орындайық дегіміз келеді. Иә, дәл осы жерде тағы да қарлығашқа сұрақ қойсақ, Атаба супермаркеттер желісі деп айтуымыздың өзі Ақтау қаласында бірнеше жерде супермаркет орналасқан. Тағы да көрермендерімізге құлақ қағыс болсын. Айта кетсе, қай жерлерде тағы да супермаркеттер? Акция өткізіліп жатыр. Иә. Атаба Ақтау супермаркеттер желісінің бірінші супермаркеті 2010 жылдың 21 наурыз айында бірінші супермаркетіміз ашылды. Қазіргі таңда 10 супермаркетіміз бар. Барлық супермаркеттер желісінде осы 10 супермаркетімізде осы сайқымазақ мұрындар қойылған сатылымда. Тек қана Ақтау қаласында емес, сонымен қатар Мұнайлы ауданында да. Ақтау қаласы, Мұнайлы ауданы, Маңғыстау облысы бойынша 10 Атаба супермаркеті бар. Сондықтан қымбатты көрермендер, Атаба супермаркеттер желісінен тездетіп сайқымазақ мұрындарын сатып алуға тырысыңыздар. Сонда біз бүлдіршіндерімізді қуантамыз деген ойдамыз. Осы орайда біздің хабарымызға осы акция барысында өзінің кішкентай немересіне сыйлық алып қуанған тағы бір әже Өркен деген кейіпкеріміздің әжесі хабарласып отыр екен. Сол кісіні желіге қосайық. Саламатсыздар ма, балдарым, қыздарым? Мен Өркеннің әжесі едім. Сіздерге Өркен немеремнің атынан алғысымды айтайын деп едім. Жаңа көрсетіп отқасын әже, біздердің алғысымызды айтайықшы, не қылайық деп тыңдап отырды. Соған көп-көп рахмет Атаба супермаркетінің басшыларына, қызметшілеріне, Қазақстан Ақтау телеарнасына көп алғысымды айтамын. Өркендерің өсе берсін. Мына отырған балаға да дені сау болсын, бұдан былай да жақсы туған күндерін жақсы қарсы алып өсе берсін. Өркені ауырмасын. Мен Өркен немерем атынан сөйлеп тұрмын. Әже, айтайықшы осы хабарға алғысымызды деп атқасын. Көп көп менің балама планшет алып беріп едіңдер 30 күні. Соған иә, біздер енді ертең Астанаға кетіп жол жүрейік деп жатырмыз. Жолдарыңыз болсын. Астанаға барып темірін алдырып келеміз аяғының. Қазір Медас бірден өтіп отырмын. Сіздерге көп көп алғысым. Немеремнің бір қуанғаны. Аллаға шүкір деймін. Рахмет. Аллаға шүкір деймін, мың айтара. Рахмет апай, ниетіңізге әрине бүлдіршіннің болашағы үшін жол жүріп жатсаңыздар, жолдарыңыз болсын, әрине ең болсын дегіңіз келеді. Енді акцияның жалпы акцияға халықтың атсалысу қарқынына тоқталайықшы. Мысалы бір дүкенге кіре салып тек әй, мына акция өтіп жатыр екен, мен ала салайыншы деген адамдарға қарағанда, оларды былай қойғанда арнайы іздеп келіп сол қызыл сайқымазақ мұрын сатып алған жандар болды ма? Әрине осы науқанымызға ең бастысы осы Маңғыстау тұрғындарының атсалысуымен жүзеге асырылып жатыр. Қазіргі таңда
әдейі іздеп келген адамдар болды. Осы жарнама арқылы көріп сол қайырымдылық қорына көмек өзіміздің тарапымыздан көмегімізді көрсетейін деп әдейілеп келіп сатып алған кісілер болды. Осыған дейін қанша сайқымазақ мұрыны сатылды? Жалпы науқанымыз 5-ші желтоқсаннан бастап басталды. 31-ші желтоқсанға дейін 1309 дана сайқымазақ мұрыны сатылды. Яғни қаражат көлемінде 654.500 теңгені құрады. Ал осы қаңтар айынан осы күнге дейін, дәл осы қаңтардың бірінен осы күнге дейін 87 дана ғана сайқымазақ мұрны сатылды. Бұл демек жағы осыған дейін 3 күннің ішінде, Бауыржан, мен тағы да сөзіңді бөлейін, 3 күннің ішінде 100-дей дана сатылып жүрген негізінде осы 90 айының ортасында. Құрметті көрермендер, атсалысыңыздар, Маңғыстау жұртшылығы, Ақтау қаласының тұрғындары бұндай қайырымды істен қапы қалуға әсте болмайды. Енді мынау науқан баланы анықтау, енді кез келген балаға берілмейді бұл сыйлықтар. Ал хабарласқан көрермендер балаларды қалай, қандай шарттар бойынша топтап арасынан таңдап алдыңыздар? Жалпы жоғарыда жаңа айта кеткендей, жаңағы мүмкіндігі шектеулі көмекке мұқтаж балаларға арналған науқанда 15 жасқа дейінгі балаларға арналды, бірақ оның ішінде жаңағыдай мысалға жаңағы бір жасар балаға ноутбук сұраған сияқты көрермендер болды. Ал бірақ жаңағыдай осы дамирға мысалға қолдана алады, жаңа көріп соны пайдалана алатын балаларға армандарын орындауға осындай жаңағы заттар, техникалар сатылып алынды. Иә, дәл біз қазір тек қана планшет алған балаларды ғана айтып отырмыз. Мен сөз қоса кетейін қарлығаштың сөзіне. Сен жақсы білесің маған қарағанда. Иә, біз шында да бізге хабарласқан көп көрермендеріміз болды. Оның ішінде қала сыртында үй жалдап тұрып жатқан көрермендеріміз де болды. Тіпті ДЦП аурумен ауыратын, яғни сал аурумен ауыратын балалар, сәбилер мына үйінің ішінде жаңағы еден дейміз, едені жоқ үйлерде тұрып жатқан көрермендеріміз хабарласып, баласының дәл осындай сізді, яғни сезініп жатқандарын айтып, біз оларға тіпті кереуетте сатып алып берген болатынбыз. Сонау Бейнеу қаласынан келіп те алып кетіп жатты. Бейнеу ауданы. Енді осы орайда қандай сыйлықтар берді, соған тоқталайықшы. Мысалы планшет, кереуеттен басқа. Планшеттен басқа сырт киімдер, жаңағы бас киім, аяқ киім. Осындай. Негізгі сыйлықтарды сырт киімдер құраған сияқты көруімізше. Негізінде көбінесе біз сырт киімдер алып бердік, өйткені көп жанұяның бізге хабарласқан, соның ішінде жаңағы мүгедек балалары бар, өздері жалғыз бастана немесе бірнеше мүгедек жан бір үйде тұрып жатқан жанұялар болды. Солардың барлығын қарай келе біз сырт киімдерін алып бердік, немесе кейбір көрермендеріміз хабарласып тіпті жағы тамақ жағынан дейді ғой, көмектесуге сұрап жатыр. Ол көрермендерімізді біз Атаба супермаркеттер желісіне шақырып арнайы сертификат беретін боламыз, және сол сертификат арқылы тағамдар алатын болады сол жерде. Енді апа, сізге сұрақ қойсам, дамирдің сыйлығын алғашқысы емес пе? Осыған дейін сыйлық алып көрді ме? Мындай үлкен көлемді сыйлықтар 11-де бірінші рет алып тұр. Осы 10 жылда бірінші рет сыйлық алып тұр балам. Балалар күніне де алған емес. Жаңа жылда енді бір жаңағы подаркасы бар, соны береді, болды. Үлкен сыйлық. Үлкен бір осы 10 жылдың ішінде алған сыйлығы осы. Ешқандай сыйлық алған емес. Үлкен бізде ондайға көп нағығанымыз жоқ. Өзімізше туған күніне сыйлықтарды жасап отырдық. Жаңағы балалар күніне де, жаңағы туған күніне де, жаңа жылға да былай келген балалар. Енді қуанышында сезім жоқ баламның, енді ол енді айтатын жоқ. Дамир, енді планшет алдың, енді өзің ұнап жатыр ма? Ол планшеттің қандай қызықтары бар екен? Неге планшет деп айттың? Басқа нәрсе сұрамадың ба? Мәселен? Планшет ұнап. Тренер жоқ сұрады деді ғой.
Оған енді бір арманын орындады. Бір арманын орындады оған да шүкір дейміз. Иә, біз тілек. Дамирдің қуанғанымыз, Қарлығаш екеуміз өзіміз табыстауға барғанбыз, туған күнімен құттықтап, сол кезде қуанғанын біз Қазақстан Ақтау телеарнасының көлігімен бара жатқанда сырттан ақ Қазақстан Ақтау деген біздің логотипімізді көресіп, Дамир үйіне жүгіріп бара жатқанда біз оның қуанышын бірден байқап, Қарлығаш екеуміз тездетіп барайық, туған күнімен тездетіп құттықтасақ деп асыққан болатынбыз. Енді Қарлығаш ханым, жалпы халық бір данадан, екі данадан алады, бірақ сол сайқымазақтар, сайқымазақ мұрынын көтеріп алып, атымтай жомарттық танытқан жандар болды ма? Мәселен, көптеп алып. 10 данадан, 20 данадан алған кісілер болды. Ең көп деген 20 дана. 20 дана. Түсінікті. Осы орайда әңгімемізді сәл үзе тұрайық. Себебі осы акция жайында қала тұрғындары не біледі, олардың пікірін тыңдайық. Пікір айдарына кезек береміз. Нелер бар ғой, әке шеш жоқ, детдомның қызы балдары. Вот соларға барып, бір көмектесіп, солардың істес жағдайын жасаса, сол бәріне қуаныш болады ғой деп ойлаймын. Мүмкіндігі шектеулі адамдарға көмектескен дұрыс деп ойлаймын мен. Иә, естідім, теледидардан көріп жатырмыз ғой. Жақсы ол, иә, жақсы ол. Жақсы бастам. Бола берсін ары қарай да. Балдарды қолдай берсін. Ең қиыннан алатын ата-аналар ғой. Сол ата-аналар бір ой мен біздің балдарды далада қалған жоқ. Халық көмектесіп жатыр деген дейді. Қайырымдылық дейтін енді олар өзіміз осы 2008-ден бекен 2009-дан баса өзіміз қайырымдылықпен жатырмыз. Қайырымдылық өзіміздің 5-6 семьяларымыз бар. Қайырымдылық көрсетеміз. Ол жалпы Қазақстанның қай түкпірінде де, қай мектептерде де ол қайырымдылық қоры, қайырымдылық акциясы өтеді. Оған енді бізден араласамыз. Тікелей эфирде орта толсын хабары. Ал ендеше біз хабарымызды одан әрі жалғастыра отырып, хабарласқан көрерменімізді қабылдайық. Қайырлы күн. Алло, менің жаңағы атап өтті дүкен басшысына сұрағым бар еді. Айта беріңіз. Мен жасым 14-те, мен сал ауруымен ауырамын. Бірақ мен жаңағында менің арманым орындалмай қалды. Мен осы акция басталған кезде, жаңағы акция басталғаннан кезде соғып едім, бірақ менің арманым орындалмай қалды. Есіміңіз кім болады? Ноутбук дейді. Ноутбук. Есіміңіз? Менің есімім Айсұлу. Айсұлу, жарайды, біз сізге хабардан кейін міндетті түрде хабарласамыз. Әрине мүмкіндігімізше сіздің арманыңызды орындауға тырысамыз. Хабарымыз жалғасып отырайық. Енді супермаркет бұл алғашқы науқан емес, мен білсем. Бұған дейін де қайырымдылық шараларын өткізіп жүрсіздер ме? Тоқталып өтсеңіз. Қайырымдылық шараларды жалпы өткізіп жүрміз. Біздер жаңағыдай жетімдер үйіне, жаңағы қарттар үйіне, балалар үйіне, жаңағыдай көптеген көмектер көрсетіп отырамыз. Әрбір мереке, мейрамдар сайын. Жалпы бұндай үлкен науқан осының алдында болған емес, бұл бірінші науқан жалпы. Бірақ көмектерімізді жыл сайын, әрбір мейрам сайын көмек көрсетеміз. Бұл тек қана Атабас супермаркеттер желісінің өздері ұйымдастырып жатса, ал қазір біз көрермендерімізбен бірге ұйымдастырып жатқан бұл акция болғандықтан, науқан болғандықтан, біз көрермендеріміздің де қатысқанын қалаймыз әрине. Бар болғаны 500 теңге тұратын сайқымазақ мұрнын сатып алсаңыз болғаны. Ал енді жеке өздеріңізге сұрақ қояйын. Жалпы қайырымдылық, мына науқан арқылы қайырымды жан атану, бір ғана 500 теңге тұратын сайқымазақ сатып алу. Өздеріңіз өмірде қаншалықты қайырымдылыққа құштарсыздар? Қайырымдылық жасап көрдіңіз бе? Мен қайырымдылық бұлай группын жасап көрдім деп айта алмаймын, бірақ жаңағы көшеде отырған бізде көп адамдар бар. Оны да Алла жаратты. Ол сондай болайын деп болған жоқ. Сондайларға барымша қолымдағын салып кетем. Жаңағы
Енді біздер бұрынғы өкімет кезінде жұмыс істеп, қызметте жүрдік, жұмыс ондай деген нағылмаған менен. Бар болса берген жақсы, тек сол көшедегілерге болмаса, бұлай қайырымды жайтындай мен өзімнің де жағдайым онша. Құдайға шүкір деген менен жасап тұрам. Көшеде көрген әжелерге, жаңа бір балдар бір неме алайын деп тұр жетпей қалса бере салам қолымдағы тиындарымды. Жомарттың қолын жоқ па дейді дегенде Құдайдан қайтсын деймін де бере қоямын. Үлкен енді көмек көрсету ол енді жомарттан қол мол адамдар жасауға ол енді міндетті деп айтпаймыз, бірақ олар парыз деп өздері алса ол жақсы еді. Ел деген менің қолымда сондай болса мен жасар едім. Бірақ мен осы өзімнің семьяма алған пенсиям өз семьяма жетеді. Әйтеу Құдайға шүкір деймін. Бірақ далада отырған үлкен кісілер бар, нелер бар, қолымдан беріп кетемін. Түсінікті. Қалған екі қонағымызды пікірін білеміз. Дәл қазір бізге тағы бір хабарласқан көрерменіміз бар. Бұл осы науқанның тағы да кейіпкері екен. Хабар көріп хабарласып тұр. Әйгерім есімді. Қабылдап көрсек. Қайырлы күн. Әйгерім. Алло, саламатсыз. Армысыз? Құлағымыз сізде. Алло, саламатсыз. Тыңдап отырмыз. Мен осы акция жөнінде бізге көмек берген еді. Көп-көп рахметімізді айтамыз. Бұл акция қалай келдіңіз, қалай хабарластыңыз, қайдан білдіңіз науқан туралы? Сол жайында егерім кішкене кеңірек айтып өтсеңіз. Менің апам акция жөнінде не алып хабарласып, осы қарақат арманға куртка алып кеп берген. Түсінікті. Қарақат деген кішкентай қарап өзім айта кетсем, бұл қарақат арман есімді кішкентай көрермендеріміздің әкесінің апалары бізге апасы хабарласқан болатын. Яғни аналары өмірден осыдан 5 жыл бұрын өткен екен. Содан бізге сәлде болса көмек берсеңіздер деп бізден сырт киімдерін алып беруін өтінді. Біз қайырымды жандардың көмегімен жиналған қаражатқа барымша алып үйіне жаңа жыл қарсаңында барған болатынбыз. Ал енді Дамир, өзіңге осындай бір көмек беріліп, сыйлық беріліп жатыр. Сен де ертең өсесің, Құдай қаласа. Сен де жігіт боласың, жұмыс жасайсың, ел қалаған азамат боласың. Сол кезде сен өстіп кішкентай балдарға көмектесесің бе? Иә. Қалай көмектесесің? Біреу айтса ғана көмектесесің бе? Әлде өз ниетіңмен көмектесесің бе? Өз ниетіммен. Бәрекелді. Ал Қарлығаш ханым, сіз өмірде қаншалықты қайырымды жансыз? Қайырымдылық өмірде былай. Атабадан былайша. Жұмыстан тыс. Жұмыстан тыс. Қайырымдылық көрсету жалпы әрбір мұсылманның парызы деп білеміз. Барымызша қолымыздан келгенше көмекті көрсетуден айынбаймыз. Бәрекелді. Ал енді пікірлердің ағынын осы жерден доғара тұрайық. Дәл қазір ойымыз, бағдарламамыздың аяқталуына көп уақыт қалған жоқ. Сол себепті біз арнайы айдарымыз, көңіліміз серігітейік, әсем әуенге кезек берейік, Кемал Сейітжанның орындауындағы ару ақтауымызға арналған тамаша әуен қабыл алыңыздар. Көркін айқында келіскен көргем түрқанда аққуы қонып айдынға жарасын тауып торғанда
осындай ару қаланың төсінен біз хабарымызды одан әрі өрбітеміз, эфирде ортатылсын. Қадырмен телекөрермендер, әңгімемізді жалғастырмас бұрын тағы бір естеріңізге салып өтейік. Бүгінгі тақырыбымыз қасиетті айдағы қайырымдылық деп аталады. Бұл өздеріңіз арнамыздан құлақ қағыс болып естіп жүрген қайырымдылық акциясы Сайқымазақтың мұрны деп аталады. Сондықтан да осы акция барысында жаңағыда бізге Айсұлу есімді көрерменіміз хабарласқан болатын. Сол көрерменімізге өзінің көмегін бергісі келетін тағы бір жомарт жан хабарласып тұр. Армысыз? Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мұқият тыңдап тұрмыз сізді. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Есіміңізді білсек? Мен есімім Күнсұлу. Мен жаңа кішкентай бүлдіршінімізге хабарласқан екен, Айсұлу атты. Сол маған қайырымдылық жасалынбай қалды деп өзінің ренішін білдіріп жатыр, енді сәби ғой. Сондықтан мен өзім сол балаға кішкентай болса да үлесімді қосқым келеді. Ол балаға не керек екенін білсеңіздер. Бізге Айсұлу меніңше ноутбук деген сияқты. Біз ноутбук болса, сол азғантай болса да біздің осы үлесіміз болсын деп жанұямыздың атымыздан сол балаға кішкентай ғана үлесімізді қосқымыз келеді. Рахмет көп. Сол Айсұлуымыз ренжімесін. Жаңа жыл жаңа басталып жатыр. Ол қайырымдылық ол шектелмейді, уақытпен ол жалғаса береді деп есептеймін. Сондықтан Айсұлуға, Айсұлудың координаттарын алсақ біз. Мұны естіп, Айсұлуда қатты қуанып жатқанына біздің күмәніміз жоқ. Әрине, координаттарымызды дәл қазір сізге хабарлантыс біздің редакторларымыз беретін болады. Міндетті түрде хабарласыңыз, баламыздың, кішкентай қарындасымыздың тілегін орындаңыз. Бәрекелді, үлкен рахмет, осындай жандар барына бір қуанып қаласың. Жомарт жандардың бар екені біз әрине қуантады. Қымбатты көрермендер, естеріңізді сала кетейік, жаңада Қарлығаш Қазиханова айтып жатыр. Әр бала. Акциямыз әлі де жалғасуда, сол себепті тізімде бар балалардың барлығына да сыйлықты әлі де үлестіреміз. Әлі де уақыт бар, 31 қаңтарға дейін акциямыз, науқанымыз яғни ұзартылды, сол себепті тізімге тіркелгендер әлі де күтеді. Тағы бір көрерменге сыйлық жетеді деген сенімдеміз. Әрине. Саламатсыздар ма, бүгінгі қасиетті айда қайырымдылық деген тақырыпта өзімнің пікірімді білдіріп кетейін. Қайырымдылық жасау бұл әрине барлық адамның қолынан келетін іс деп білемін. Ол ең алдымен әрбір адамның өзінің міндеті, парызы деп білсе болады. Соның ішінде осы пайғамбарымыздың туған күні мен мәуліт мерекесімен келіп отқан қайырымдылық мерекесі, яғни Қазақстан Ақтау мен Атаба супермаркеттер желісі жасап жатқан қайырымдылықтарыңызға үлкен рахметімді білдіргім келеді. Сонымен қатар сіздерге 18 мың ғаламда жаратушы бір Алла, әуелі Алла бір Алла тілектеріңізді қабыл етіп жұмыстарыңызға әрқашан үлкен жетістіктер, табыстар тілеймін. Және де осы қайырымдылық акциясы басқа да уақытта жалғасын таба берсін деген тілегімді білдіргім келеді. Әумин. Хабарласқаныңызға үлкен рахмет. Ал енді науқан туралы көп айттық бүгін хабарда. Әрине айтылмағанда тұстары бар шығар. Себебі бір хабарға сыйдыру мүмкін емес үлкен науқанда. Дегенмен мынандай сұрақ. Осы 31 қаңтарда аяқталады. Енді биылғы науқан аяқталады дейік. Келесі жылға дәстүрлі түрде өткізу ойда бар ма? Жалпы осы науқан басталғалы жаңағы өзіміздің бар үлесімізді қосып, осы жаңа қоғамдық неге үлесімізді қосып келе жатырмыз. Жалпы да осы Маңғыстау тұрғындарына өздерінің біздің іс-шарамызға үлесін қосқан көп рахметімізді айтамыз. Және де осы 31 қаңтар аяқталғанша өз үлестерін қосуды сұраймыз. Әлі де уақыт бар. Жалпы алдағы уақытта осындай науқандарды өткізуге өзіміздің жаңа үлесімізді қосамыз деп айталам. Іс-шараларды жалпы жақсы жаңалықтарыңызды күтеміз және жариялауға әзірміз. Ал енді апа, хабарымызды түйіндейік, санаулы минуттар қалды. Осы орайда айтар алғысыңыз болса, мархабат. Мархабат, біз тыңдап отырмыз. Құрметті Қазақстан телеарнасының қызметкерлері, сіздерге көп рахмет. Және супермаркет
Атаба супермаркетінің қызметкерлеріне де, қарлығаш қызыма да көп рахметімді айтам. Және бұл Атаба супермаркеті тек қана бұл қайырымдылық емес, біз сияқты пенсионер жандарға өздерінің жеңілдіктерін де жасап қойған. Өте ризамын. Осылай қызметтер дами берсін, халыққа қызмет ете берсін, жемістерін көрсін деймін. Сіздерге айтатыным, табысты болыңыздар, еңбектеріңіз өссін, ел бағаласын, еліміздің басшылығы, патшамыз бағаласын. Осындай жақсы күндерді үмітпен күткен адам ғана өмірді қызықты мәнді өткізеді. Сондықтан өмірден түңілмейік, болашағымыз жарқын болсын, балдарымыз аман болсын. Осындай жарым жан болып, балдарымыз туылмасын. Тек жақсылық тілеймін енді. Рахмет сіздерге де, супермаркет, Атаба супермаркетіне де, сіздерге де үлкен рахметімді айтам. Осы немерем сондай қуантқандарыңыз үшін рахмет айтам. Әңгіме табыста, байлықта не демес, әңгіме ниетте, пейілде, адамгершілікте. Ал Ардамир, сенің де апа-ағаларыңа, мына өзің сияқты замандастарыңа айтар бір екі ауыз тілегің бар ма? Періштелік, тыңдайық. Айта алмай. Рахметімді айтамын. Рахметімді айтамын, Атабаға көп алғыс айтамын. Көп рахмет едім. Табыс тілеймін. Табыс тілеймін. Көп рахмет. Бәрекелді. Дамир, осы ақ тілегіңе, ақ жүрегіңе, саған да ертең осы азамат болып, жақсы істер жасау жазылсын деген тілегіміз бар біздің де. Енді хабарымыздың аяғында тағы бір акция жайында баяндап өтейік. Қадірменді телекөрермендер, Қазақстан Ақтау телеарнасы мен Атаба супермаркеттер желісі жаңа жыл қарсаңынан бастап, мінекей 31-ші қаңтарға дейін Қызыл мұрын, яғни Сайқымазақ мұрын атты акция өткізуде. Оның мәнісі біреу ақ, оны гүлде де өзің айтып бар болғаны 500 теңгеге Сайқымазақтың мұрын сатып алу арқылы сізде мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндермен жағдайы төмен отбасы балаларына жаңа жылда қуаныш сыйлай аласыздар. Сондықтан тездетіп Атаба супермаркеттер желісіне барып 500 теңге тұратын Сайқымазақ мұрын сатып алыңыздар. Сіздер де бүлдіршіндердің қуануына өз үлестеріңізді қоса аласыздар. Ал енді Атаба қайда десеңіздер? Атаба Ақтау супермаркеттер желілерінің жаңа мекенжайларына да 27-ші шағын аудан, 12-ші шағын ауданда 2 супермаркетіміз бар, 21-ші және 5-ші үйдің қасында, 16-ші шағын ауданда орналасқан ТРК сауда орталығында, 26-ші ТРК Ақтау сауда орталығында, 26-ші микрорайон Достық сауда орталығында, сосын 14-ші микрорайон және 9-ші микрорайон шағын аудандарында орналасқан, және де Маңғышлақ пен Қызыл жаңағы район, то есть Маңғышлақ пен Қызылтөбеде орналасқан. Қымбатты телекөрермендер, қаладан сыртта тұрсаңыздар, яғни қала сыртында тұрсаңыздар да, сіздер Қызылтөбе немесе Маңғышлақ селосынан барып, сіздер де қызыл мұрында сатып алуларыңызға әбден болады. Ал енді құлақтарымыз, сіздерге мың рахмет. Ортамызды толтырып, бүгінгі түсте көрермендерімізге мағыналы ой сыйлағандарыңызға, сырлы сұхбаттарыңызға мың рахмет. Сіз алға бассын, акцияны жалғаса берсін, лайым дәстүрлі болсын дейміз. Ал сіздерге айтарымыз, ауырмасын әрине, және де армандар орындалай берсін. Сіздерді әжелер аман болсын. Рахмет көрермендерімізге. Қадірлі көрермендер, дәл осындай коммерциялық мақсатта емес, қайырымдылық мақсатта ұйымдастырылатын шара науқандарға атсалысу әрқайсымыздың парызымыз. Сондықтан да бұл қайырымдылық акциясы қайырымдылықтың соңы емес. Қасиетті айда қайырымдылық жасауға асығайық дегіміз келеді. Армандар орындалады. Сау болыңыздар.